Уағалейкум ассалам. Алтынай, шоңға түсірші, біз қазана переводчығымыз тосып отырмыз деп. Good day, Sean. We're waiting for another translator who will be translating to Kazakh straight. So just a few moments. Sure. Hello, Sean. Hello. Hello. Can you hear me now? Yes, I can. Okay, let me introduce myself. My name is Yernar, and I'll be translating your speech and your answers for the question during this session. Okay. Sometimes I have some trouble with some terms, especially, about agricultural, so sometimes I will double check. Okay? Yep, that's fine. Thanks. Ана терминдар бойынша көмектесіп отырмыз ғой, бізде өзіміз оғамыз. Тәгіз, бізде YouTube-та, Facebook-та трансляция басталды ма? Қазір Facebook-та басталады, YouTube-та жүріп жатыр. Жақсы. Шонға түсіндіріп айт, қазір Facebook тосып отырмыз. Соң кейін бастай береміз ақырында. Sean, we are waiting the streaming service for Facebook and YouTube. I think we will start in a couple minutes. Okay. Организатор Шон сөйлегенде крупным планом Шонды қойып, чтоб беті анық көрінетін, сөйтіп ыңғайлап отырсаң, аудиториямызға Әйтпесе мынандай кішкентай клетка болып көрінбейтін. Біздің Facebook'тағы трансляциямыз не болды? Басталды ма? Бір не болып тұр, техникалық проблема. Қазір көрейік. Facebook'та басталмай тұр. Енді әзірдегі YouTube-тағы көрермендерімізге Ассалаумағалейкүм қазақ елі. Менің есімім Алмасбек, және осы бізде Zoom-да отырған көрермен қауым. Біздің бүгінгі тақырыбымыз ол жер меншігі жайлы, соның ішінде жаңағы австралиялық үлгі. Ол қалай болды екен? Негізі ауылшаруашылығына келгенде біз Австралия сияқты, Канада сияқты сондай елдерге енді қарауымыз керек. Біз о жақта мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы жақсы дамыған. Сондықтан бізге арнайы бүгін қонағымыз келіп отыр. Сондықтан барлықтарыңызға осыған қатысқандарыңызға рахмет. Негізгі дүние ол ақпарат беру. Неге? Өйткені қазіргі күнде бізде мына өтірік ақпарат өте көп болып кетті, бірақ оны тексеру қазіргі күнде оңай, өйткені барлығы цифрада. Бізде өтірік ақпараттарды жаңағы Австралияда, Ұлыбританияда, Канадада жер меншігі жоқ деген. Енді ол бізде жер меншігі болады, болмайды, оны алдағы уақыттың еншісі. Бірақ міне қазір нақты Австралиядан бізге үлкен маман, Шон Миллер деген азамат, негізі қазақ жерінде болған. Осы жаққа келіп бізбен тәжірибемен бөліскен, осы бүкіл Қазақстанның қанша облысында болды екен, білем екен? Айтып берсінші, Ернар. Sean,
Do you remember how many regions did you visit in Kazakhstan? I've been to most regions in Kazakhstan, except probably East Kazakhstan, but everywhere else, I think. Мен Қазақстанның барлық бөліктерінде болдым, яғни тек қана Шығыс Қазақстаннан бөлек дейді. Басқа барлық региондарды, яғни облыстарды араладым. Бәрекелді. Қазақстанда бешбармақ жеді ме екен? Have you tried beshbarmak in Kazakhstan? Many times, yes. Бірнеше рет көрдім. Бірнеше рет Ұнады ма? Did you like it? It is okay, yes, yes. Yeah, ұнады. Бәрекелді. Жылқының етінен болды ма? Have you tried horse meat? Yes, yes. Жарайды. Жылқының етінде көрдім дейді. Қазір ұйымдастырушылар, бізде Facebook не болды? Facebook желісі қосылайын деп жатыр ма? Қосылды ма? Жоқ, Facebookқа қосылмай тұр. Facebooktың өзіндегі не проблема болып тұр. Жарайды. Онда қоспай қойып, осы YouTube'да жүргізе берейік. Онда әуре болмайық, елдің уақытын алмайық. Иә? Сонымен, құрметті көрермендер, құрметті қазақ елі, енді бүгінгі сұрағымыз мына жер нарқы, жер мәселесі басқа елдерде қалай шешіліп жатыр екен. Сол төңіректегі сұрақ Австралияда қалай екен, соның барлығын қазір сұрақ ретінде мен беріп отырам. Одан кейін сұрақтарыңыз болса, мына бізде Zoom-да отырған азаматтар, сіздерге видеоларыңызды қосып, қолдарыңызды көтеріп, сұрақ қоюларыңызға болады. Рұқсат берсеңіздер, мен бастай берейін. Шон, бастаймыз бұйыртса. Дайынсыз ба? Sean, are you ready? We're gonna start now. Yep, okay, I'm good. Окей, жақсы. Шон, бүгінгі күнде бұл біздегі ең ауыр сұрақ. Австралияда қаншама жеке меншік жері бар, осы ауылшаруашылық төңірегінде, сол жөнінде бір қысқаша ғана. Бірінші Шон өзін таныстырса, чтобы елге мәлім болсын. Шон деген кім? Қандай кандидат бұл ауылшаруашылық маманы екен? Өзін таныстырып өтсе, Ернар? Sean, could you please introduce yourself, what you do, and how long have you been doing it, and what especially in what are you in like special sector? Yep, okay. So I'm Dr. Sean Miller. I am a livestock scientist and consultant. I also own a farm here in Australia. I own a cattle farm, and I also work for the University of Adelaide. Менің есімім Шон, мен доктормын және профессормын. Мен мал шаруашылығындағы, яғни үй жануарлары бағытындағы маманмын, және де өзім ұстап отырған фазенда, яғни фермам бар. So I have been working in livestock agriculture for just over 30 years, and I do consulting to governments and companies in about 15 different countries over the last 10 or 15 years. Мал шаруашылығындағы агро саласында мен жұмыс жасағаныма 30 жыл болды. Осы уақыт ішінде мен көптеген компанияларды, мемлекеттерде 15-тен астам мемлекетті жаңа мал шаруашылығына қатысты сұрақтармен консультант ретінде көмектестім дейді, яғни ақыл кеңесімді беріп отырдым. My consulting work is to help industries build more sustainable and profitable industries, particularly sheep and beef cattle. Менің беріп отырған консультациям, жаңа ақыл кеңестерім негізгі бағытты ол малды дамыту, яғни тұрақты түрде дамыту, және де соны тұрақты түрде бағып өсіріп, және оны ары қарай дамыту. Негізгі бағыт жаңа қой өсіру бағыты. Жақсы. I've also traveled to Kazakhstan many times. I've been working in Kazakhstan with companies, universities, and with government since 2010. So the last 10 years I've traveled maybe 15
to 20 times to Kazakhstan. Мен осы 2010 жылдан бері Қазақстанға келіп кетіп жүрмін. Осы есеппен алсақ 15-20 рет келген боларым. Әр келгенімде бірсе бір компанияларға барып көмектесуге барам, ақыл кеңесімді айтуға, бір кездері мен университеттерге лекция оқуға шақырып отырды. My observations of Kazakhstan is that it is a country with an enormous amount of potential for livestock agriculture. Менің ойымша Қазақстанның мал шаруашылығы агроөнеркәсіп бағыты бойынша ең үлкен потенциалы бар елдердің бірі ретінде есептеймін. And I hope that some of the things that other successful countries do can be put into place in Kazakhstan to get the most value out of Kazakhstan's development. Менің ойымша осы ауыл шаруашылығына қатысты нәрселердің барлығын пайдаланып отырып, мемлекет өзінің дамуына үлес қоса алады. Иә. Енді рұқсат болса Шон, таныстырғаныңызға рахмет, қуаныштымыз. Мына еліміз бәріміз көріп отыр. Шон деген бұл нақты маман, иә, даладан келген жоқ. Осы ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы төңірегінде жүрген азамат. 15 жылдық тәжірибесі бар екен. 15 елде тәжірибесі бар екен. То есть айтатын өзінің осы дүниенің жөнін біледі. Ал енді Шон, бізде қазір мынандай сөздер жүріп жатыр. Австралияда жердің жеке меншігі жоқ дейді. Сол жөнінде ақпарат берсеңіз. Sean, here's the deal. So there is a main issue in Kazakhstan right now. So people say that there is no land ownership for farmers in Australia. So could you confirm and could you say the truth? So in Australia, almost all of the land that is used for agriculture is privately owned. Австралиядағы почти барлық агрокультураға, яғни агроөнеркәсіпте қолданатын жерлердің барлығы жеке меншікте, яғни белгілі бір тұлғалардың жеке меншігінде, әр адамның жеке меншігінде. It's an important principle in agriculture in countries like Australia because it provides security to enable farmers to invest in the development of their business. Жердің жеке меншікте болуы бұл негізгі агроөнеркәсіпті ту еткен елдердің арасында бұл ең негізгі принциптердің бірі, себебі жеке меншікте болған жерге инвестиция салып оның дамуына үлес қосылады. So every farmer is able to buy land and their name is registered on the title of the land to show that it is owned by the individual. Could you explain? So there is a website so people can surf it and to see how many lands are already bought or something like that, right? No, so we assume that all of the land is owned, and that is the case. So if a farmer wants to buy land, there are companies that advertise farms for sale, and a farmer can go, anyone can go to those companies and buy any of the land that is advertised for sale. Яғни әр шаруа жерді сатып алуға мүмкіндігі бар. Яғни мысалы бір жер жарнамаға қойылса, осында жер сатылып жатыр бір ферма деп, әрбір шаруаның сол жерге барып сатып алуға мүмкіндік бар, яғни өзінің жағдайы. Шон, мынандай сұрақ, кішкене былай сұрақ жауап ретінде болса, ұзақ монолог ретінде болып кетпесін. Мынандай сұрақ. Мен Қазақстаннан барып Австралиядан жер ферма сатып аламын ба? Sean, here's the question. Almasbek asks that can he go to Australia and buy some land? Buy some land for farming.
Yes, he could. Anyone can come to Australia and purchase land. For foreign investors, however, they have to have approval of a government agency called the Foreign Investment Review Board. Шон, аударып жібер. Мен әрбір шетелдік азамат та Австралияға келіп жерді сатып ала алады, бірақ ол үшін яғни инвестициямен айналысатын мемлекеттік мекемеге бірінші барып, сол жерде тіркеліп, сол жердегі процестерден өту керек. Жақсы. Шон, инвестиция көлемін айту керек, Мысалы, Шон, сіздер қорықпайсыздар ма? Қытай мемлекеті қазір бүкіл әлем бойынша жақсы дамып жатыр. Олардың қаражаты өте көп. Бүкіл Австралияны Қытай сатып алады деп қорықпайсыздар ма? Осы жекеменшік жер алу заңы бойынша. Sean, don't you afraid of that Chinese people come over to Australia and buy all the lands of Australia because they have lots of money and lots of potential, lots of lots of money here? Yes, there is always concern in Australia about foreign investors coming to the country and buying up a lot of land. But what we tend to find is that unless the company is a very well resourced company and has a good understanding of agriculture, they might come for a short period, but they often leave very quickly too. Негізі бұл сұрақ Австралия жерінде де өте көп талқыланады, яғни шетелден келген азаматтар жерді сатып алып, соны иеленіп алмай ма деген. Алайда тек қана біздің жерде көптеген жағдайда жерді сатып алуға әлемдік деңгейде бір атағы бар, бэкграунды бар, осы агроөнеркәсіп не екенін түсінетін агроға қатысты компаниялар келіп алып жатады. Көп жағдайда. Яғни кез келген аламайды, то есть тексерістен өтіп, компания агроөнеркәсіп не екенін түсіну керек, не екенін білу керек, ол жерде жұмыс қалай жасалу керек екенін білу керек дейді. So we do have in the last probably 10 years there has been a lot more interest in Australian agricultural land by Chinese investors, but we've found that most of those investors have not completed a purchase because they don't understand agriculture and they don't understand how to farm the land. So they have either not purchased or have sold their purchases in a very short time. Соңғы 10 жылдықта қытайлықтардың есебінен біздің жерімізге, яғни біздің агроөнеркәсібімізге өте көп қызыққан компаниялар мен қызыққан инвесторлар болды. Және де біздің түсінгеніміз, көптеген қытайлық инвесторлар және қытайлық компаниялар біздің жерімізді сатып алғанмен, олар сол жердегі жұмыс жүргізудің тәсілін, жолын дұрыс білмейді де, оны немесе қысқа уақыттың ішінде сатып кетеді басқа біреулерге, немесе мүлде алмайды. So there's only a very small proportion of Australian agricultural land owned by foreign investors. Біздің жалпы жеріміздің жеке меншігі, яғни шетелден келген инвесторлардың есебіндегі өте, былайша есептегенде өте аз, яғни көп жерлер ішкі нарықтағы. Our biggest investors from foreign countries are from the United States, from the UK, and from Canada. Біздің жерді иелену бойынша, жер меншігіндегі ең үлкен инвесторлар Америка құрама штаттарынан, Ұлыбританиядан және Канададан. Жақсы, егер рұқсат болса, былай ғой, бізде сыртқы инвестордан бізде Қытайдан қорқамыз, бізде Ресей елінен қорқамыз. Сондықтан да президентіміз жағы сөзінде тұрып, кеше мәжіліске Қазақстан жері сырт жағы шетел азаматтарына сатылмайды да, жалға да берілмейді деп нақты қойылды, бітті. Енді
елдің ішінде, елдің ішінде жаңағы өз азаматтарыңыз өте үлкен латифундист болып, Австралияның бір керемет үлкен жерін алып алу қаупі бар ма? Австралия өзінің азаматтары соған қалай қарсы күреседі? Бір амалдар бар ма күрескенде? Sean, is there any kind of, is there any kind of laws or any regulations for some people for who's called latifundis, and someone buy all the lands and own it, and how do you fight against those latifundists? Ескерте сал, латифундия деген біздің қазақ елінде оның өте теріс пікірі бар. Теріс пікірі бар, ол ондаған жылдар бойы қалыптасқан, сондықтан бізде латифундияға қайсы қазақ елі азаматтары бәрі қарсы. Сіздерде ол қалай, латифундияны ел қолдай ма? Одан кейін латифундия болғаннан кейін жаулап алмас үшін сол не жасайсыздар? Көп жерде алғанмас үшін. Sean, excuse me. Latifundia, I hope it's correct in English. So has a negative correlation in Kazakhstan because people believe that someone owned the large proportion of the land, and he doesn't give it. He or she doesn't give the some proportion of this land to nobody and just doing nothing. So is there any kind of governmental regulations or any kind of laws for those people who owns the large, very, very large proportion of the land? What you guys do on that? I think I understand the question. I don't understand the word that you use to describe those landholders. However, there are two issues, I think. The first one is related to someone who owns a lot of land. There is, to answer that question, there is really no restriction on the amount of land that someone can buy or own. So an individual or a company can own as much land as they desire. So that's the first thing. Бізде мен барынша түсіндіріп өтейін. Яғни біздің мемлекетте, Австралияда бір индивидуал, яғни бір адам немесе бір үлкен компания өздерінің шама шарқынша сатып алатын жерлеріне толықтай құқысы бар. Яғни олардың сатып алатын қаражаттары мысалы миллион гектар болса, олардың шама шарқысы жетсе, олар сатып ала алады. Яғни оған ешқандай кедергі жоқ. So the second part to that is that if someone owns a lot of land, is there concern that they aren't using the land? I think that is the question. Is that? Yeah. That's the question. So if someone, I'll describe it a little bit differently. If someone buys a lot of land, that is a significant investment. Because land is valuable in Australia to purchase, everyone who buys land uses it for a purpose, and that purpose is to generate income. So we don't have a problem of large areas of land being owned and not used, and that's a little bit different to some parts, and particularly Kazakhstan, I know that has been a problem. Бізде яғни үлкен көлемдегі жерді сатып алумен ешқандай проблема жоқ. Яғни бір адам сатып алғысы келсе, ол мемлекет үшін үлкен инвестиция, мемлекеттің қазынасына түсетін үлкен ақша. Және оны... Ал енді, сол жаңағы үлкен жерді алып алған адам, ол жер жеке меншігі дұрыс пайдаланбаса не болады? Sean, what will happen if someone buys lots of lands and people who bought it do not use at all? What will happen with him or with her? So that typically doesn't happen very often in Australia because land is so valuable. It is too valuable to spend money and not to use it.
So we don't see that happening like elsewhere. But if someone did buy land and decide not to use it, there is no law to prevent them or to say that they have to use it. It is privately owned. It is up to the individual to manage that land, and they can choose to manage it however they like. Австралияда көптеген жағдайда, яғни үлкен көлемде жер сатып алған адам ештеңе істемейді деген дүние ондай қарастырылмаған, яғни ондай жоқ. Көп адамдар, яғни үлкен көлемде жер сатып алса, олар міндетті түрде бір нәрсеге оны қолданады. Бірақ егер де ол адам үлкен көлемдегі жерді сатып алып ештеңе істемесе, оған қарсы ешқандай заң немесе бір мемлекеттік іс-шара жоқ. Яғни адам ол өзі білет, оны қалай қолданғысы келеді, онымен не істегісі келетінін. Жерді тоздырып жібермей ма? Жерді тоздырып, құнарын кетіріп, сондай болып кетпей ме? Деградация болып. Ондайда не болады? Sean, what will happen with the people or with the individual or company who buy the land but do not do anything, and the quality of the ground it gets lower? So what will happen if government says something about it? Or so we have environmental laws that people have to abide by, but that only relates to managing the risk of disease, wildfires, flooding, and pest animals. Otherwise, there is no control required for someone, or no laws for people to actually do things to the land if they don't want to. Бізде негізінен экологияға қатысты, қоршаған айналаны қоршаған ортаға қатысты заң бар, яғни үлкен жерді иеленген адам ол жердегі өрт болмауын, жәндіктердің қатты таралмауын немесе сол жердегі бір аурудың шықпауына жауап береді де, ал жердің құрамына, жердің сапасына ешқандай жауап бермейді. The thing to remember